Баяғы өткен заманда бір пақыр кісі бар еді. Ол анасын, әйелін және балаларын бағу үшін бір байдың қол астында жалшы болып жұмыс атқаратын. Жұмысын үнемі тиянақты адал істейтін. Пақыр күндердің бір күні жұмысына келмеді. Сонда қожайыны өз-өзіне: ол жұмысқа келмей қоймас үшін айлық ақысын 1 динарға арттыруым керек. Оның жұмысқа келмей қоюының себебі осы екеніне сенімдімін. Өйткені оған мұқтаж екенімді ол біледі, деді. Сөйтті де ертеңіне пақыр жұмысқа келгенде қожайыны оған айлығын 1 динарға асырап берді. Бірақ пақыр кісі еш нәрсе деместен алды, себебін де сұрамады. Осылайша бірталай уақыт өткен соң ол тағы да жұмысқа келмей қалды. Қожайыны бұл жолы ызаланып, осы жолы оның ақысын 1 динарға кемітемін деді. Өзіне өзі уәде бергендей. Айтқанындай-ақ кемітті. Жалшы бұл жолы да еш нәрсе демеді, себебін де сұрамастан алды. Қожайыны жұмысшының бұл үнсіздігінен соң шыдамы таусылды. Одан екі жолы да үндемеуінің себебін сұрады. Айлық ақыңды көтердім, себебін сұрамадың. Кемітіп бердім, тағы да үндемедің. Мұның себебі неде? Сонда жалшы: бірінші жолы жұмысқа келмеген себебім, Алла маған бір шақалақ нәсіп еткен болатын. Сол кезде айлығымды 1 динарға өсіріп, мені сыйлаған едіңіз. Өз ойымда бұл менің шақалағымның ризығы дедім. Екінші рет келмегенімде анам өмірден өтіп еді. Айлығымды азайтқаныңызда бұл анамның ризығы. Анам кетті, ризығы да өзіме кетті дедім, деген екен. Түйіндеп айтар болсақ, бұл әңгімеден алатын ғибрат: әрбір пенденің ризық несібесі өзімен келіп, өзімен бірге кетеді. Пендесінің бергені еш нәрсе емес. Алла берерінен таймасын. Барға қанағат, жоққа салауат айтып, шүкірлікте өмір сүрсек, Алла тағала бізден разы болады екен. Беруші де Алла, алушы да бір Алла.